Президент сайлауын өткізу туралы бастама қараша халықтың да қолдауына ие болды. Бұқарада белең алған ұсынысты әр аймақтағы тұрғындар құптап отыр. Қазақстан халқы ассамблеясының ұсынысы ешкімді бейжай қалдырмады. Астаналықтар елдегі тұрақтылықты қалайды. Береке бірлігімізді арттырған саяси даму бағыты жалғасын тапса деген ниетте. Қала тұрғын ретінде мен де қолдаймын. Өйткені елімізді Қазақстан халқын бүкіл дүние жүзінде таныды. Біздің еліміз осы қысқа уақытта халықтың өмірі өзгерді. Өйткені 23 жылдың ішінде қаншама іс шара өткізілді. Оралдықтар да уақыт талабына сай сайлауды өткізіп, таңдау жасауға дайын бүгінде. Сондықтан санұлысты ұйыстырған елімізде президент сайлауын өткізуді қуаттап отыр. Жалпы сайланған дұрыс болар деп ойлаймын енді. Енді халықтың ұсынысы былай қалғанда. Енді ең басты елге тыныштық керек. Еліміз тыныш болса, сайлау оңымен дұрысымен өтсе, соның өзі жеңіс жетістік деп ойлаймын. Ел үшін, халық үшін. Игі бастаманы қолдау арқылы еліміздің одан әрі әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосамыз. Қазіргі алмағайып кезеңде алда атқарылар істерді тағы бір нақтылап пысықтап алған дұрыс. Қандай жағдай болса да ел болып еңсеріп, жұрт болып жұмыламыз дейді сыр халқы. Президент сайлауын өткізу бұл енді өзіміздің мемлекетіміздің қазіргі жеткен жетістіктерін саралап, алда атқарылатын жұмыстарды нақтылап алуға да өзіндік оң әсерін етеді деп ойлаймын. Ғылым мен білім, әдебиет пен өнер, мәдениеттің дамуына халқымыздың болашаққа нық сеніммен қарайтындай бүгінгі жағдайға жетуіне еліміздегі тұрақтылық себеп болды. Павлодарлықтар да ұсынысты қолдап, жақсылықтың сара жолында тұрмыз дегенді айтады. Әлемде болып жатқан кризистік эпидемияларды барлығымыз көзіміз көріп отыр. Сол қиын заманда сүрінбей өту үшін, болашақта үлкен шығын кетірмеу үшін осының барлығын алдын ала президенттік сайлауды өткізуді біз Павлодар облысының жастары толықтай қолдаймыз. Осылайша әр өңірдің тұрғындары президент сайлауын өткізу бастамасын қолдап отыр. Тұрмысы бөлек болғанмен мүддесі бір, кәсібі бөлек болғанмен тағдыры бір халықтың. Айбар Төлжанұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.